Кино өнеріне кіріспе. Оқырманның фильм жөнінде сыни көзқарасын қалыптастыруға әсер ететін оқулық. Мак Гро Хилл баспасы дайындаған еңбек 100 жаңа оқулық жобасы аясында қазақ тіліне аударылып басылды. Кітапта кадр түсіруге дайындықтан бастап монтаждаудың кәсіби тәсілдеріне дейінгі кезеңдер қамтылған. Осы салада қалыптасқан кейбір формациялық ұстаным мен ұғымды бұзып, ғылыми ізденісте жүрген жас мамандарға жаңа көзқарас ұсынады. Фильм өндірісі процесінің түрлі аспектілері, кино технологиясы туралы аса қажет ақпарат берілген. Көрерменнің фильм жөнінде сыни көзқарас пен талғам қалыптастыруына көмектеседі.